саламатсыздар ма? Отырыңыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы киімдегі қалта түрлері және оларды өңдеу жолдары. Жазып қойсаңыздар болады. Қалта киімнің құрамдас бөліктерінің бірі. Қалтаның жапсырма қалта, түс қалта, омырау қалта, ішкі қалта және тағы басқа түрлері болады. Орналасуына қарай жапсырма қалта, түс қалта, омырау және жан қалта болып ажыратылады. Жапсырма қалталар қарапайым, тік, қалта қиғаш, қалта қақпақты болып келеді. Жапсырма қалталарды бүрмелеп, жырып, немесе кеселіп, әшекелуге болады. Спорттық киімдердегі көп жағдайда қалта сыдырмамен салынады. Қалтаны даярлағанда оның формасы мен тізілген матаның ерекшелігін, технологиялық өңдеу тәсілдерін ескеру қажет. Тақырып бойынша маған қоятын қандай сұрақтарыңыз бар? Спорттық шалбардағы жан қалтаны астарын негізгі бөліктен бе, жоқ астар матадан пішеді ме? Жалпы спорттық киімнің мата қалыңдығына байланысты болады. Спорттық киімнің шалбарында негізгі матадан пішілуі де мүмкін, және де астарлық матадан пішілуі мүмкін. Көбінде негізгі матадан пішіледі, себебі астарлық мата өте сырғанақ келеді, және де шалбардың астында жиырылып қалуы мүмкін. Сол себепті негізгі матадан оны пішкені дұрыс. Менің де сұрағым бар, қалталарға қандай әрлеу жұмыстарын жүргізуге болады? Қалталарды бірнеше тәсілмен әшекелуге болады. Моншақтармен, таспа болумен, әрлеуіш ленталармен әшекелеп безендіруге болады. Сабағымызды қорытындылай келе, сіздермен сұрақ жауап ойынын ойнайық. Біріншісі, қақпақшалы жармалы қалтаның қандай бөлшектері бар, айтып өтсеңіздер. Несі бұл? Қақпақша, қақпақша астары, қалта астары, іштік мата, жиектеме, әдіп. Жақсы, екінші сұрақ бізде қалта түрлерін айтып берсеңіздер. Қалтаның негізгі үш түрі бар, олар жапсырмалы, қақпақшалы жармалы және тігіске түскен қалта. Үшінші сұрағымыз, жапсырма қалта қандай бөлшектерден тұрады? Жапсырма қалтаның бөлшектері жапсырма қалта, іштік мата және астар.